хабар ошарсыз кеткен жандардың оқиғалары сырттан бір қарағанда бір біріне өте ұқсас. Бірақ әрқайсының өз шындығы бар. Жоғалған жақындарын іздеп табу үшін бізге хабарласып келгендердің соңғы үміт сәулесін жағуға барынша қызмет етеміз. Эфирде қымбат жандар хабары. Ананың жүрегі бала деп соғады. Бауыр еті баласын жоғалтып, көзі жастан, көңілі уайымнан арылмай, қаншама аналар хабарымызға келіп жатыр. Көз қуанышын таппай, шарасыз қалге түскен сондай бір ана Жаңыл Райымбекова бүгін студияға арнайы келіп отыр. Жаңыл, біз сізді ортаға шақырамыз, түрлетіңіз. Қайдан келдіңіз? Қолыңыздағы сурет кім? Мен Алматы қаласы, Думан ықшам ауданынан келдім. Ұлым Ахмет Жанғожаны іздеп келіп отырмын. Үйден 2015 жылы 21 августе жұмысқа кетті, содан оралған жоқ. 2015 жылы? 15 жылы. 2015 жылы 21 августе. Жасы нешеде болатын? Ол кезде 25 болатын. Биыл 30 жасқа толды ұлым. Қайда жұмыс істейтін еді? Частный фирмада істейтін. Жұмысқа сол күні барған ба? Барды жұмысқа. Сосын жұмыстан қайтқан кезде үйге келген жоқ, иә? Келген жоқ. Сағат 8:30-9:00 кеп қоятын еді. Сол кезден келмеді. Жұмысындағылар не дейді? Жұмыстан өз уақытында шығып кетті дей ме? Жұмысындағылар өз уақытында кетті дейді. Ол кезде машинасы болатын, сол машинасымен кетіп қалды уақытысында. Іздеу шараларын қалай жасадыңыздар 5 жыл бойы? 3 күннен кейін өзіміздің медеу адамдық ұрыпқа барып арызымыз жаздық. Одан кейін барлық жерге бармаған жерім қалған жоқ. Прокуратура барлығында да. 2016 жылы наурыз айында барымсың бауырымға да түскенмін. Одан кейін іздеудемін. Достары, араласатын ортасы қандай еді? Негізі бұл өзі бірінші колледжді бітірді. Алматының пути сообщениені. Одан кейін Алматы қаласындағы АГУ-ды, юридический факультетті бітірген. Бірақ өз мамандығы бойынша қызмет істеген жоқ. Басқа мамандық. Жұмыс істейтін фирма жаңа жеке фирма деп отырсыз, онда немен айналысты? Стройка жағы болды. Сонда прораб болып істеді. 5 жылдан бері енді бұл жап-жас жігіттің әйтеуір бір жерден дерегі шығу керек қой. Бізде тағы да қайғылы оқиға болды. Ұлым 21 августе жоғалғаннан кейін жолдасын инсульттан қайтыс болды. Октябрьде. Сол жылы ма? Сол жылы. Содан өзімде қатты стресс алғаннан психолог Галиянерна сол кісі көмектесті. Сізге? Иә. Денсаулығын түзеуге? Иә. Енді Жанғожа тірі болса, бір жерден дерек шығар деп ойлаймыз. Әкесінің де өмірден өтіп кеткенін білмейтін бала. Қазір енді ғайыптан тайып, теледидарды көріп отырса, мынау менің анам ғой деп, қай жерде отырса да сіздің дауысыңызды естісе, айтатын сөзіңізді арнаңызшы. Айналайын, Бота ханым. 5 жыл бойы сені үмітімізді үзбей іздеудеміз. Осыдан кейін бауыры бар. Бауыры да, әжесі, ағалары. Егер де кімде кім көрсе Жанғожа ұлымды, хабарын берсеңіздер деп үміттенем. Өзі сымбатты, жап жас, 25 жастағы әлі үйленбеген жігіттің қайда жүруі мүмкін? Үйленген, ажырасып кеткен. Үйленген ба? Үйленген, ажырасып кеткен. Баласы бар ма еді? Ұлы бар, кішкентай. Енді бұл жерден тағы бір сұрақ туындайды. Ажырасып кеткен келіншегі біледі ма бұл баланың жоқтығын? Біледі. Олар іздемейді? Жоқ, іздеді оларды. Қайда тұрады олар? Осы Алматыда. Алматыда. Оған жоғалғанға дейін ажырасып кетті бұлар.
мен ажырастым, мен жаңағы балам мен келіншегім кетіп қалды деген бір күйзеліске түскен жоқ па? Жоқ, олар өздері, өз еріктерімен ажырасты, ондай не бізге білдірткен жоқ. Тұйық болды ма балаңыз? Сонымен Ахметов Жанқожа биыл жасы 30-да, осыдан 5 жыл бұрын, 2015 жылдың тамыз айында жұмыстан кейін үйге оралмаған. Анасына бір дерегін тауып беру қазір біздің мойнымызға артылған жауапкершілік болып отыр. Және құрметті көрермен, сіздерден де біз көмек сұраймыз. Егер мына суреттегі жігіт сіздерге бейнесі таныс болса, экранда көрсетілген телефонға WhatsApp желісіне жаза салыңыздаршы. Сіздердің бір соққан қоңырауыңыз, жазған кішкентай ғана хатыңыз бір адамның тағдырын шешіп кетуі мүмкін. Рахмет сізге. Құтламаңыз. Хабарда боламыз. Біздің студиямызға келетін кісінің қарасы бұдан да көп болар еді. Алайда карантин шараларын, сақтық шараларын ұстана отырып, біз аз ғана кісілерді кіргізуге мәжбүрміз. Дегенмен де осы кісілердің өзінің іздейтін жандары, жақындары туралы мәліметті сіздер де тыңдай отырыңыздар. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Менің атым Қасымбекова Ұмсынай Құралбекқызы. Мен әпкем Қасымбекова Аққыз Құралбекқызын іздеуге көмектесулеріңізді сұраймын. Бұл кісі 1958 жылы дүниеге келген. Қазіргі Түркістан облысында Майдантал совхозында. Ең соңғы көрген кезім 2002 жылы бұл Қарақалпақстан Нүкіс қаласында тұрады. Күйеуге сояқта шығып, сояқта тұрғылықты болып қалған. Жаз айларында, каникул кездерінде келіп, бір ай, екі ай, жарым ай осы өзіміздің қатарымызда болатын. Сол соңғы кеткені 2002 жылы 9 августта кетті Өзбекстанға. Өзбекстанда сырттай оқитын мұғалімдік несін, Қарақалпақстанның Нүкіс қаласының мектебінде кітапханашы болып жұмыс істеген. Сол жаз айларында келіп кетіп жүріп, сол 2002-нің жазында кеткеннен хабарсыз кетті. Қазір амандық болса, жасы 62-де болар еді, иә? Иә. Отбасы, бала шағасы бар ғой. Бұрыл бір қызы бар. Олар қайда тұрады? Ол қыздар осы соңғы 5-6 жылда осы Алматыға көшіп келді. Ояқтан жағдайлар болмады ма білмеймін. Күйеуі бірақ сонда қалды. Ақ қыздың жоғалған жерінен полицияға арыз жазылды ма? Жоқ, жазылған жоқ. Мүмкін күйеуі Қарақалпақта берген шығар, оны біз білмейміз. Аналарыңыз бар ма? Анам бар, 83-те. Қазір қайда тұрады? Сол Майдамтал, Чимге, Түркістан қаласында. Түркістанда. Иә, Майдамтал совхозында тұрады. Қалай ойлайсыз, ақ қыздың осылай үсті-сүз кетуіне не себеп болуы мүмкін? Үйінде, отбасында бір кикілжіңдер болды ма? Жоқ, ондай отбастары жақсы тұратын. Күйеуі жақсы, жайлы болды? Күйеуі жақсы, өте жақсы кісі. Бұрыл бір қызы бар. Бірақ бірінші күйеуінен ажырасып болып, екінші күйеуі болатын. Мына екі бала бірінші күйеуден ба? Жоқ, бірінші күйеуден бір қызы бар, ол өзі бөлек кеткен. Ол бұрыл бір қызы екінші күйеуінен. Мына суреттегісі жас кезі. 91 жылғы суреті. 30 жыл бұрынғы сурет. Иә, бұл да кейінгі келгендердегі суреттер жоқ екен менде. Рахмет келгеніңізге. Үміт үзбейміз. Әрине іздеу жұмыстары жүргізіледі. Рахмет. Қош келдіңіз, өзіңіз тыңдаймыз. Менің есімім Ахметова Мәншік Жамалбекқызы. Мен өзімнің туған бауырым, ең үлкен үйдің тұңғышы Ахметов Мықтыбек Жамалбек ұлын іздеп келіп отырмын. Ол кісі 2014 жылдың мамыр айының 24 күні үйден әке-шешеммен қоштасып Аршалы ауылына кеткен болатын. Осы Ақмола облысы ма? Иә, Ақмола облысы. Бірақ ол жаққа барғаннан соң жайғасып хабарласты. Жаңа звандап, мен жайғастым, жұмыстамын деп. Ол одан кейін уже телефоны өшіп болып хабарласқан жоқ. Қандай жұмысқа орналасқан? Педиатр детский врач. Дәрігер. Ол кісі мықты білетін. Түркістан облысы Жетісай қаласында сол жерде де жұмыс істеді. Врач болып.
Туған жылы қай жыл? Туған жылы 1972 жылы 20 декабр. Одан кейін ол кісі жоғалып кеткеннен кейін бір 4 ай шамасында мен тұрмысқа шықтым. Кейін 2 айдан кейін оның тұрып жатқан квартирасына мен барып заттарын алып кеттім. Жұмысындағылар не дейді? Жұмысындағылар да білмейді. Үйде бүкіл жеке құжаты да қалған ба? Бүкіл жеке құжаты бұршақта болмады. Жеке құжатын сол жұмыс жағынан бір кісі апарып берді әке шешеме. Одан 2 жылма алдын өзі әйелінен ажырасқан. 2006 жылғы Айдос деген ұлы бар, 2007 жылы Бекзат деген. Екі ұлы бар. Қазір Жетісай қаласында жұмыс істеп жатыр. Сырттай көріп тұрамыз, бірақ балдармен араласпаймыз да әзір, ағам болмағандықтан. Әйелі де іздеді, жан-жақтан қарастырды. Менің әке-шешем берді негізі Жетісай қаласындағы неге РОБД-ға тексертуге. Бірақ ешқандай хабар жоқ. Енді бауырым Мықтыбек ағам менің, мені көріп отырсаңыз осы эфирде, немесе жан-жақтан біліп отырсаңыз осы эфирге шыққанымды, сізден өтініш, бауырларыңызға қауышсаңыз деймін. Бәріміз сізді сағынып отырмыз. Оңай емес, әсіресе әке-шешеме оңай емес, тұңғышы болғаннан кейін бәрі сағынып, сізді күтудеміз. Бәріміз бас қосқан кезде ағамды жоқтап жылаймыз. Бәріміздің де семьямыз бар, басқамыз бар, бірақ әке-шешеме өте қиын, қазір әке-шешем қолында келін жоқ. Олардың бар арманы осы ағамды тауып, ауылға врач қылып, өзіміздің ауылға со Байқоныс ауылына әйеліне қосқысы келеді бала-шағасына. Дұрыс. Сол қара орынға қалатын менің балам. Ата-ананың ол ізгі арманы. Сол ізгі арманды орындауға біз қолымыздан келгенше көмек етейік. Ең бастысы ағаңыз тірі болса екен деп тілейік. Рахмет. Қымбат жандар, эфирге шыққалы бері біздің редакцияға өмірдің теперішін көріп өскен балалар үйінің тәрбиеленушілері де көп хабарласады. Бірақ қазіргі карантин жағдайына байланысты олар мемлекеттік қоғамдық мекемелерде тәрбиеленуші болғандықтан біздің студияға көбіне көп жете бермейді. Бірақ бүгінгі біздің студияға келіп отырған Олжас Еркінбекұлы деген жас өспірім сондай бұрынғы балалар үйінің тәрбиеленушісі. Ол анасын іздеп бізге келіпті. Олжас бүгін студияда. Менің есімім Олжас Еркінбекұлы. Мен Түркістан облысы Арыс қаласында балалар үйінде тәрбиеленген. Қазіргі таңда осы Нұрсұлтан қаласы кәсіптік техникалық колледжінде оқимын. Екінші курс студентімін. Менің бар арманым өзімнің анамды тапсам деген арманым. Қанша жылдан бері анамды көрмей, талай қиындықты бастан кешірдім. Басқа кісілердің де қолында өсіп өндім. Бірақ өзімнің анама ешқандай жетер кісі болмады. Анамның туысқандарын да білмеймін. Әкем 2006 жылы қайтыс болғаннан бері ол кісінің де туысқандарын білмеймін. Мен өзімнің анамдың бас тартқаным жайлы осы қағазды көргеннен өзім де таң қалып отырмын. Бұл қағазды қашан қолыңа алдың? 2011 жылы алдым. Соттың шешімі деп. Сөйтіп, соны көрген кезінде мен маған айтпады бұл қағаз бар екен. Мен оны осы 9-ші класс бітіріп отырып, осы колледжге түскен уақытында білдім. Оқуға кетіп бара жатып, бір қарағанда осы соттың шешімі тұрды. Сөйтіп оқып қарасам, менен бас тартқан туралы шешім шықты. Ес білмей жатып, балалар үйінде өскен. Одан бөлек екі рет патронатқа бардым, асырап алды. Бірақ ол кісілер өзімнің анамдай
анамның орнын, әке шешемнің орнын баса алмады. Патронаттық отбасында қанша уақыт болдың? Екінші класта оқып жүріп. Иә. Төртінші класқа дейін, үшінші класқа дейін не істеді, алып кетті. Төртінші сыныбымды бітіріп жатқан кезде тағы бір кісі келіп алып кетті. Ол жетінші сыныпта баяғыда Свиярын дейтін, қазір Цан болды. Приют балы, кәмелетке толмаған балалар бейімде орталығы. Иә, сол жерде үш айдай болдым. Үш айдан кейін Арыс қаласындағы балалар үйіне барып түстім. Қазір сол жерде Олжас, ата-анаңның аты жөнін Исабеков Еркінбек және Жұмалиева Клара деп жазыпты. Дұрыс қой, иә? Иә. Клара Жұмалиеваның бұл шешім шыққанға дейін Жұмалиева Клараның жоқ болуына байланысты деп жазған. Негізі Клараның туған туысынан ешкімді танымайсың, иә? Ешкім танымаймын. Ешкімді көрмегенімді танымаймын да. Қолыңдағы тағы қандай құжат? Әкемнің қайтыс болған туралы куәлігі, свидетельство. Әкеңіздің жасы тіпті 1938 жылы туған. Иә. Оңтүстік Қазақстан, Арыс. 67 жасында қайтыс болған Исабеков Еркінбек. Ана туу туралы куәлікте осы кісінің аты жөні көрсетілген ба? Иә. Ал анаң қай жылы туған? Анамның туған жылын білмедім. Кәсіптік техникалық училищеде оқисың, қай жерде тұрып жатсың? Жатақханада. Ол жерде де балалар үйінен шыққандар оқиды. Жаңағы жағдайы төмен отбасылар оқиды. Мен көлесімде барлық жағдай жасалған ол жерде. Стипендия аласың ба? 14 мың теңге стипендия. 5 мезгіл тамақ береді. Киімін бере ме? Иә, киімге ақша бөледі жыл сайын. Жұмалиева Клара деген кісінің аты жөні жазылған. Ол жастың мына туу туралы куәлігінде анасы деген жерге және әкесі деген жерге Исабеков Еркінбектің аты жөні жазылған. 2008 жылдың 10-шы айының 1-ші күні беріліпті, 1-ші қазан демек. Ешқашан да көрмеген ананы іздеп тапқым келеді дегендегі ойын көрген кезде ертең мына қағазды көрсетіп, ана немесе мама әлде апа дейсің ба? Мен неге тастап кеттің? Неге аналық құқыдан айырылған деп, сізді айырған деп сұрайсың ба? Бұл ең бірінші, мен анамды ешқашан да кінәламаймын. Анамның кінәсі ешқашан да жоқ. Себебі ол тағдырын жазған шығар. Әр баланың өзінің тағдыры болады ғой. Сол тағдыры бізге де тағдыр тоқыметін деп бізде түскен шығармыз. Осы Шымкент қаласында үйім бар қазіргі таңда. Сол үйде алған кезімде анамның ақ батасын алып, туған туысының жаңаға келмей, мен бір өзім кіргеннен қатты қобалжыдым. Анамның жоқтығы білінді. Егер анам табылып жатса, сол жерде, сол үйде тату-тәтті өмір сүрсем деген арманым бар. Олжастай баланың аппақ арманына біз көмектесуіміз керек. Жұмалиева Клара есімді сіздер білсеңіздер, немесе Кларының өзі естіп отырса, Шымкенттегі үйіме анамды кіргізіп, сол үйде бақытты өмір сүргім келеді деген Олжастың аппақ арманына селкеу түсірмей, анасы Клара бізге хабарласыңыз. Ең бірінші балаңыздың құшағы ашық. Балаңызбен жүздесуге біз көмектесеміз. Рахмет, Олжас. Хат жаздым, қалам алып. Міне осы айдарымызға талай хаттар келеді. Енді сол хаттарға кезек берейік. Мына хат жолдарын Ақмарал Ержанқызы Жетпісбаева жазыпты. Мен Алматы облысы Талғар ауданы Қызылқайрат елді мекенінің тұрғынымын. Әкем Ержан Қуатұлы Артықбаевты іздеймін.
1968 жылы 18 сәуірде Павлодарда туған, өскен жері Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданы, Ассы Саға ауылы. Әкем 2014 жылы үйден шығып кеткеннен оралмады. Құқық қорғау органдарына ресми түрде хат арыз жаздық. Әкемнің арқасында тыртығы және соқыр шекке жасалған отаның ізі бар. Шашы бұйра, қалқан құлақ, бойы 1.75. Менің әкемді біреулер мал бақтырып отыр деп ойлаймыз. Өйткені бір жаққа кетіп қалуы мүмкін емес. Әкемізді тауып береді деген сеніммен сіздерге хат жазып отырмын. Сәлематсыздар ма, қымбат жандар хабары. Анамның бауырларына іздеу саламын. Арғы атасы Боқбасар, Құдабай атаның ұлдары Демесін, Шынжыбай, Мұқаш, төртіншісін Кішаға деп атайтын біз. Анамның айтуынша 1937 жылдары бір түнде әкесі бауырлармен қамысты судың ортасымен Қытайға немесе Алтайға өтіп кеткен болар деп жорамалдап отыр. Іздеп жатқан қыздары Бақытгүл. Қымбат жандар, бағдарламасына Қызылорда облысы Арал ауданының тұрғыны мен Шарап Елеу хат жазып отырмын депті келесі хатта. Інім Шүйіншалы Бәйменов кездеу салам. 1948 жылы 15 мамыр күні туған, 2009 жылы көктем айларында марқұм жиенім. Қобыланды есбосынып, Қызылорда қаласы Таспөгет кентіндегі бейімдеу оңалту орталығына апарып тапсырған. Арал аудандық полиция бөліміне Қызылорда облыстық прокуратурасына арыздандым. Ерекше белгісі жоқ, ұзын бойлы, іздеп табуға көмектесулеріңізді сұраймын деп жазыпты. Осы хаттан естіген есім, фамилия сіздерге таныс болып жатқан жағдайда біздің телефонға хабарласыңыздар, экранда көрсетілген. Өздері ғана білетін, айтылмаған әңгімесін жүрек түбінде сақтап келген тағдыр иелері бар. Көбі сырт көздің сөзінен сескеніп, ашылмаған сырын өздерімен бірге алып кетеді. Сондай жандардың бірі сыр сандығын ашуға бел буды. Бұл әрине үлкен ерік жігерді талап ететін қадам. Жарық дүние есігін ашқан періште сәби ана құшағынан ажырап перзент қанада қалады. Дегенмен ол бұл күнде өсіп өнген үлкен әулеттің отанасы. Бірақ ес білгелі көкейінен кетпей жүрген арманы анасын қалайда іздеп табу. Қазір экранға назар аударайық. Қамаш, ап кет бала. Бақытгүлдің балалық шағы алаңсыз ата-анасының қасында өтті. 1965 жылы Тараз перзентханасында дүниеге келген қыз баладан анасы бас тартқан. Бұған дейін бір перзентке зар болып жүрген Айманбет Сейсенбай мен жұбайы Шәрбану екеуі бұл жағдайды естіп, асырап алуға шешім қабылдай. Алайда есейе келе бұл құпия желде есіп, ел арасына кеңінен таралады. Мен шындығында ол оқиғаны 20 жасымда естідім. Оған дейін ондай әңгіме, ондай жағдай, ондай әңгіме естіген емеспін. Өз бір ойламаған жерден естіліп қалды. Жаңағы үйге әкеше мен де шифонерде қағаздарды реттеп жатқанда бір кішкентай бір қағазда расписка тауып алдым. Отказной расписка деген. Сөйттім да былай. Ерекше ол біздің үйге қатысы жоқ қағаз болсын, бұл не қағаз деп оқыдым. Оқыдым да жаңағы жерде жазған солай отказываешься, мынау деп. И барлық нәрсесі мен туған күн немен сопадет етіп сәйкес келіп тұрды. Бастапқыда аса мән бермеген оны көптеген сұрақтар мазалайды. 1986 жылдары табылған қолхат арқылы перзентхананың архивінен деректер іздеуге кіріскен. Роддомның архиві өртеніп кетті. Бізде ондай қазір ешқандай нақты деректер қалмады өкінішке орай деді. Именно сол жылдардағы барлық архив өртенді де бізде қалмады деді. Сонан кейін ана жерде тек аты жөні ғана жазылған, это тұрватқан мекенжай көрсетілген, бірақ ол 65-ші жылдары көрсетілген мекенжай, а ол жылдары уже ондай құрып алып тастаған үй болғандықтан ол жерде ол адресте үй жоқ болды.
еңбек етіп жүріп жатырмыз. Қазір Бақытгүл Тараз қаласында тұрады. Зейнет жасына жақындаған жан бүгінде немере сүйіп, отбасы бақытына бөленіп отыр. Тек көкейінде қалған анасы жайлы сан сауал. Қандай адамдар қалай болады ол? Жасын қойшы қаншадан елбеске келсе де бір әлі бір андай бір. Бір кіші дым білмейтін адамның несінде отырмышы шын айтсам. Түсініксіз, иә, түсініксіз бір жағдайда. Енді ол сөзбен айтып түсіндіре алмаймын. Өздеріңіз сюжеттен көрген замандасымыз Бақытгүл Сейсенбай студияға арнайы Тараз қаласынан келіп отыр. Қош келдіңіз Бақытгүл, келіңіз ортаға. Сапатсыз. Сәлематсыз ба? Армысыз. Сіздей замандасымызды біздің қымбат жандар студиясында көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет, менде. Қандай әдемі жылы сюжет біздің Жамбыл облысындағы тілшіміздің түсіргені. Сіз жетімдік көрген жоқсыз. Бақытты қыз болып, Бақытгүл болып бой жеттіңіз. Иә, құдайға шүкір. Сондай болды. Сізді асырап алған ата-анаңыздың рухы бір аунап түссінші, аты жөнін айтыңызшы. Әкем Айменбетұлы Сейсенбай, 24-ші жылғы. Шешем негізі Әбіт қызы, но Айманбетова Шахрибану, бірақ көпшілік оны Шахарман деп атайды, жаңа өзінің абысын ашындары. Ол кісі 26-шы жылы болған. Енді қазіргі уақыт ол кісілер дүниелік болып кетті, жатқан жерлер жәннат болсын. Сондай. Жаңа сіздің кішкентай сәби кезіңіздегі сол ата-ананың ортасында отырған суретіңізде. Ол мені жаңадан болғанда мені роддомнан алды ғой. 7 күн болғанда алды. Өздерінің айтысы. 40-нан шықпаған кезіңіз тіпті. 7 күнде алды. 7 күнде роддомнан выписывать етіп шығарып алды. Ана жерде мен 6 айлық. Ата-ананың ортасында. 5 жаста. Мына жерде 5 жаста. 5 жаста мектеп жасына дейінгі. Мынау мен тұңғыш қызым, мынау жолдасым, мынау өзіміз. Сол жаңағы ата-анаңыздың ортасында отырған аузында емізігі бар кішкентай сәби. Ата-анаңыз көрдіңіз ба? Жастары 40-тан асып қалған кез. 40 кезінде. Шешем 40-та, әкем 42-де. Ол кісілерде бала болмаған? Жоқ. Мен алдында 2 балалары болған екен. Олар шетінеп кетті. Сосын кейін балалар болмаған. Сосын кейін мен алған. Аппақ қағаздай анаңыз және сондай сымбатты әкеңіз. Сізге бар ата-аналық мейірімін төгіп өсірді, бой жеткізді, білім алдыңыз, тұрмысқа шықтыңыз, енді өзіңіз әже болып отырсыз. Өмірге ешқандай өкінішіңіз жоқ қой? Жоқ, құдайға шүкір. Жоқ, Аллаға мыңда бір шүкір. Жағдайда сәл көңіліңде бір әйтеуір бір сауал тұрады. Тұрады ғой енді. Неге деген сұрақ тұрады ма, или әйтпесе бір біреуден кем қалдым, жаңағы бір демеден болмадым деген, ондай енді құдай сақтасын, ондай ештеме болған жоқ, Аллаға шүкір. Бір жақсы бір семьяда өмір сүрдім. Әкемнің, хотя мен үйде бір өзім ғана болсам да, әкемнің інісінің балалары болды. Бәріміз бір семьяда бір туғандай өстік. Тумасақ та туғандаймыз. Енді тумасақ деп айтудың өзі де күнә шығар, туғандаймыз. Туғансыздар ғой. Туғанбыз, бірге туғанбыз. Көзіңізді ашқаннан сол жерде өткен деп айтуға шынымды айтсам, мен аузым бармайды, құдайсың. Әрине. Өсіп өнген отбасының үлкен отанасы екеніңіз білеміз. Негізі сіз кәсібіңіз бар ма, немен айналыстыңыз, қандай оқу бітірдіңіз? Сол жөнінде мына көрерменге де қызық деп ойлаймын. Мен Тараз қаласында бухгалтер экономист мамандығы бойынша бітіріп шықтым. Ол бойынша да біраз уақытқа дейін де жұмыс істедім. Тараз қаласының өзінде. Енді 2004 жылдан бері осы Алматы қаласында ГТЖ несінде вагон, директор вагон рестораны. Соны ИП ретінде соны алып істедім. Кейін оны да қойып өзімнің жеке кәсібім. Сол. Келін түсірдіңіз, қыз ұзаттыңыз, құдаларыңыз бар. 4 балам бар. Үлкен қызым, 8 балам, бір бала, бір қыз. 25-те кіші баламыз бар. 8 бар ма сізде? 8. Ана немеремнің әкесі менен
қызым бар, олар биыл 31-ге толады. Үлкен қызым 34-те үйленген, Алматыда тұрады. Үй-жайлары бәрі баламды Алматыда. Енді біз өзіміз кіші баламенен Таразда. Енді сол баламыз үйленсе, 9 немерем бар Құдайдың берген, Аллаға шүкір. Қандай керемет. Қандай, Құдайға тек көпіршілік ететін жағдайымыз жоқ, Аллаға шүкір. Тек жаңағы ғана бірақ нәрсе сол, неге деген сұрақ қой жүректегі тұрған. Сізге бәрі жақсы. Бақытгүл, сіз бізге хабарласқалы бері ойыңызда талай нәрсе жүрді, көкірегіңізде сан сауал. Ал енді Тараздан Нұрсұлтан қаласына жолға шыққан кезде біздің редакторлар айтып жатыр, апай бір түс көріпті деп. Ол не түс, бөлісіңізші? Енді ол тура осы. Мен сізге хабарласып, сізге жаздым, сіз маған Әселдің жаңа главный редактор Әселдің адресін, телефонын бердіңіз ғой. Yeah. Мен Әселмен жеке сөйлескенімде осындай әңгімемен бәрін айттым. Это үш күннен кейін шешем түсіме кірді. И этот айтады жаңағы, сен неге жолға шықпайсың? Сен ертең жолға шық. Мен айтам, бармаймын, мен ақшам жоқ. Енді ары-бері жүрудан да мен сені үйге апарайын. Деймін жаңа жерде әйтеуір. Білмеймін, почему-то солай болып тұр. Ол кісі маған жоқ болмайды, мен өзім барам, кететін үйіме қарай өзім барам. Сен мен ақшаны алда жолыңа шық. Бірақ ол кезде мен сіздерге барам деген ой болмаған. Ондай бұндай шақырыс болғамаған. Ойлағанда жоқ, сіз білмейсіз әлі. Ойлағанда жоқпын, мен просто жаңа әселге ғана тек сауалнама жаңа сұрақтар бердім. Ол болды, сол мен тұрған кездігін. И бір 2-3 күннен кейін маған Әсел осылай-осылай деп звондап айтты, әпке осылай-осылай шығып қалуыңыз мүмкін, сізге алпамыз деген жігіт хабарласады деп айтты. Бұлтты жарайды деп қойдым, и ертесіне буквально алпамыз звондады. Мүмкін соған ба, енді білмеймін ғой, енді ол солай өзі болды. Енді түнде де бүгін келейін де келмейін ба деп тағы да түнде әкем білмеймін енді түске тене қыла бермес. Әкем ренжіген сияқты болып тұрды, маған ренжіп, и мен жылап. Не деп кірді? Жылап, іштеме сөйлемейді, бірақ мен өзім жылап кешірім сұрап жатырмын да әкемнен. Неге сұрап жатқанымды өзім білмеймін, бірақ жылап кешірім сұрап жатырмын әкемнен. Бірақ әкем қолымнан қаттылау ұстап тұр. Бүгін мына таңға жоқ. Бүгін осында келе жатқанда. И сосын бағана азан кісін ойладым, бармайын ба? Может, ол кісілер құптамай жатыр ма енді? Біз мынандай қып едік, сен мынандай болдың пәленбай жылдан кейін деп айтады ма деп те шынымды айтсам екі ойлы болып келдім. Түбі бірақ келдім. Неге келдім білмеймін, келдім бірақ. Бәрі жақсы болады, Бақытгүл. Біз сізге айтатын оң хабарымыз бар. Біз сіздің анаңызды таптық. Қазір экраннан бір бейнесюжетті көрейік. Өзі деп, мезгіл уақыт басқаша бар, оқуға түсеміз деп келдім. Одан оқуға түсе алмадық, біраз жұмыстар істедік. Содан осындай оқиғаға тап болдым. Шығыс Қазақстан облысынан Таразға оқуға түсем деп келген қаршадай қыз. Бірақ күнде өмірі ойран бол. Бейуақытта бейтаныс азамат тұнығын лайлап әппақ арын кірлетті. Осыншы уақыт өтсе де есімеден алғым келмейді, шынын айтып. Оқуға кетті деп ата-анасы ағайын туысы қалды. Ешқандай танысы жоқ, жат жердегі бұл оқиға оңай болмапты. Өлімнен ұят күшті деген, ақыры амалсыздан сәбиін тастап кетуге мәжбүр болды. Бірақ ішінде өзім қиналып жүрдім, тілеуін тілеп жүрдім. Жаман болмаса екен, бір жақсы нелерге тап болса екен деп ондай ниетім тілеуім болды. Бірақ нетпедім, сол бала бақытты болса екен, бір жақсы жерде тәрбие алса. Мен бірақ сондай қиянат жасаймын деп өзім де ойлаған жоқпын. Тағдырдың несі болды, солай болды. Бас құшын айтып, не деймін мен қазір? Еш нәрсені айта алмаймын.
бұдан кейін қалай жүріп, өзімен танысып, көріп, әңгімелесіп, сөйлесіп алсам ба деген ондай мүмкіндік болса. 55 жыл көкірегінде қатқан шер, сағыныш. Сол күннен бүгінге дейін қызын есінен бір сәтті шығармаған. Іздеді, үміт үзбеді. Түн ұйқы, күн күлкі көрмеді. Іздеймін бе деп талпынып көрдім. Бірақ былай сұрастырған мен ешқайда еш нәрсені етпей. Ол кезде бірақ рет іздеп көрдім. Болмады. Архивті бермейді. Одан кейін қойдым, не болса да бір Аллаға тапсырдым. Сонан кейін өзім өмір басталып, ашсасы, тұрсасы, неше тұрсы басталып. Менің басында мынандай, ешкінің басында бермесін балам. Сосын есті келіп бер. Мен жоғалып. Бүгінде жасы 75-ке келген кейуананың 4 ұлы, 1 қызы бар. Қызының есімі Бақытгүл. Жолдасы дүние салған. Қызының іздеп жүргенін білген сәттен бастап, көруге, бауырына басып, көкірегіндегі шерін тарқатуға асық. Үшін айтам, кешіріп сұрап. Содан бастайым барып, арғыры өзіп көріп жатар. Қалай болып. Мені кешір алам екен, түсінем екен, менің жалдым. Деген шер. Содан бастайтын сияқтым ғой. Бірақ мені күлә намазын түшмен өзімде ондай неде болады деген жоқ. Оған мен жаманшылықты ойлағам жоқ, қарғығамына жоқ, жоқты көріп кеткен жоқпын мен. Тек қана тілеуін тілеп жүрдім. Кейін осы балалар өмірге келгенде де соңғы былай елестетемін, кішкентай бала. Ана құндақтағы баланы көрісті ғой, сол кезде есіме түсе келіп. Сонымен өмір өтті. Ешқабар ешқайдан қалған жоқпын. Алсам мүмкін не қылатын мен. Бақытгүл, дәл осы әңгімені айту камераның алдында анаңызға оңай болған жоқ. Ол бар шындықты шын жүрегімен егіліп тұрып жеткізді. Сіздің жасыңыз қазір қаншада болса, сонша жыл бір сәтте есінен шығармаған сізді. Қазір біз бетін кіреу-келен көрсетіп отырған кісінің жан жарасын арғырайда біз тырналағымыз келмеді. Бұл сюжетке енбей қалған біраз мәліметтер де бар. Бірақ күні-түні сіздің болашағыңызды, сіздің бақытты болуыңызды тілеген екен. Ал сіз іздеп жатыр деп хабарды біз жеткізгеннен кейін ұлғыздарына айтуда оңайға түскен жоқ. Я, оны түсінем. Мен осы уақытқа дейін ол кісіні іздемеген себебім де, шынын айтайын, сол болды. Ол кісі мен ойладым енді. Мен шешем айтты, іздесең, тапсаң, біз қарсы емеспіз деді. Бірақ ойлан деді, ол да жас болды. Оның да ол кездегі, кім біледі, арғы жақтағы өмірі қандай болды, сенің кейінгі. Егер ол отбасын құрып басқа семьялы болып атса, сен ертең төбеден түскенде қылып мынандай болып айтып атсаң, оның ары қарайғы өмірі не болады деді. Егер жоқ, мен іздеймін, мен табамын, көремін десең, біз саған қарсы емеспіз деді өзім әкешім. Бірақ сіз, Бақытгүл, ата-анаңыз көзі тірі кезінде мен іздеймін, қайтсем де табам туған анамды деп шарқ ұрып іздеген жоқсыз? Жоқ, айтпадым. Іздегім келсе де іздемедім. Білмедім енді, білмеймін, бірақ маған енді ана деген ол енді қай жерде де ана ғой. Иә. Енді сонша жыл сіз бақытты өмір сүрдіңіз, әлі де сүресіз, атыңыз Бақытгүл. Апамызбен біз тілдесіп, апамыздың жан сырын камера алдында ақтарғанына қарап, бізде тәнті болдық.
анаңызға ренішіңіз жоқ қой? Жоқ. Ешқандай реніш, бір өкпе, құдай сақтасын, ондай жоқ. Әйтеуір аман болсын. Жүз жасасын, Алланың берген жасын жасасын, Алла жүз жасасын. Жасайды апамыз, жүзге келеді. Құдай қаласа. Және сіздің атыңызбен аттас Бақытгүл есімді сіңліңіз бар. Сол үйде. Апамның қызы, кіші қызы, кенже қызының аты Бақытгүл екен. Енді анаңызбен кездесуге дайынсыз ба? Дайын. Дайынсыз ғой? Дайын. Біз осындай жасқа келген апамыздың жүрегіне ауыр салмақ түсірмейік дедік. Ол кісінің айтқан өзінің бізге деген сеніммен қатар, және ел жұрттың алдында менің абыройым айрандай төгілмесе екен айналайындар деген сөзін басты есепке ала отырып, апамыз сонау алыстан Нұрсұлтан қаласына келінімен жетсе де дәл осы студияға қазір шығармаймыз. Біз апамызға екеуміз бірге барамыз. Мына экранның ар жағында, мына экранның ар жағында барлық әңгімені естіп тыңдап отыр. Біз қазір бірге барамыз. Барамыз ба? Барайық. Кеттік онда. Қызымды алайын. Алайын. Немерем. Түсіндім я. Ойымдамаңыз, бәрі де жақсы. Тағдыр бұлай, өмір осылай. Ойымдамаңыз, өзіңіз тұстаныз, сабыр қылыңыз. Сабыр қыл, Құдай сабыр берсін бәрімізге. Жыламаңыз. Құдайға шүкір, бұған да шүкір отырыңыз. Отырыңыз, уайымдамаңыз, еш уайымдамаңыз, бәрі де жақсы болады. Немерем, сізге шөбере. Апа, сіздің 9 шөбереңіз бар. Маны көріңіз де, мені көре беріңіз. Менің екі кішкентай кезімде тұр осындай. Әже, мен айттым саған. Әже болады, әже көреміз дедім. Әже, жыламаңыз енді. Шөпшектің қолынан су ішетін жасқа жетесіз. Үлкен 15-ке кеп қалды. Бұл 6-шы немереміз. Үлкен немерем 7-ші класс оқиды. Құдай қаласа оның бәрін көресіз. Арманда кетті, түрбезім деп қалған. Сізге рахмет. Бәріне енді не дейміз. Мен шынды айтсам, қуаныштымын қанша жылдан кейін. Өзім шешем ұқсайды екес. Сізді көріп өзім апам есіме түсіп отыр. Апам да сіз сияқты етін. Солай ма? Иә. Суретте ол кісі де жұқа сондай, иә? Тура осындай осы. Жұқа әдемі. Сәл енді светлылау болғанмен, тура сіз сияқты болған. Ол кісі де енді, оқын бесе қуанбаса ренжімейді ғой енді.
Мен жолдас болсын жатқан жерде. Бірақ көп айтатын сізді. Бұныңды кінәламай дейтін, мен ешқандай кінәламаймын сізге. Сіздің мен Құдайдан тек амандығыңызды тілеймін, жүз жасаңыз жаңада айтып отырмын ғой. Шынымды айтсам айтарға сөз көп, бірақ өз сондай болып тұр. Мына сіздерге рахмет. Қымбат жандарды көрген кезде мен сол күні жаздым. Рахмет сізге. Еңбегіңіздің жемісін көрсін. Сізге Құдай алда тек қана жақсылықтар. Жүз жасаңыз сізде. Рахатын көріңіз. Жемісін жеңіз. Мен сізге екі дүниеде де ризамын. Алла сізге екі дүниенің рахатын, жақсылығын берсін. Рахмет айтқаныңыз келсін. Сіздер жандар көбейе берсін. Қаншама нәрсе, қаншама адам. Жүректен шықпайтын сөзді жеткізіп жатырсыздар. Жүрекке жетпейтін тосқынын жеткізіп айтып жатырсыздар. Аллаға мың да шүкір осындай хабар жүргізіп жатқан Қазақстанды. Рахмет. Рахмет, Бақытгүл. Мен сізге ризамын. Рахмет. Рахмет. Қымбат жандарыңыз, қашанда қастарыңызда болсын. Келесі жүздескенше. Thank you.